Абайдың ұрпақтарының ішінен енді біз бір Айгүл деген апамызды көрдік Шымкентте 2020 жылы. Ол қызынан туған екен. Қызынан тарайды Абайдың. Сол апамызды 20 жылы көріп, біз Абайдың 175 жылдығына шақырып, ол кісі келетін болып, бәрін ұйымдастырып жатырмыз. Бірақ 20 жылы біз карантин болды, ковид болды, сол кезбен оның бәрі іске аспай қалды. Енді ол кісімен қазір байланыс жоқ. Жалпы Шымкентте ол кісінің ұрпағы жаңағы. Өйткені Абайдың біраз ұрпақтарының тағдыры Шымкентте өтті. Өйткені 28 жылы конфискация болды ғой, тәркілеу. Қазақтың бай тұқымдарына шонжарлар тәркілеу болғанда, осы Семей өңірі тікелей Сырдарияға, Шымкентке жер аударылған. Сол жерде қаншама ұрпақтары Шымкентте қалды. Мәкен Тұрағұл қыз деген ұрпағы болды. Ол кісі кейіннен қайтыс болды. Шымкентте көп жыл тұрған, ал Тұрағұл деген ұлы Абайдың сол химфарм завод дейді, Шымкенттің қазір бүкіл дәрі-дәрмек шығатын. Соның астында қалған дейді. Өйткені сол кезде жерленген. 34 жылы қайтыс болған, 37-38 екен, 39 екен, сол кезде химфарм завод салатын кезде айтқан ұрпақтарына кімнің әкесі, ағасы, бауыр жатыр, сол зираттарды алыңыздар, завод салады деп. Сол кезде енді ешкімнің ол кезде қиын жағдай барып қазып алып кетіп басқа жерге жерлейтін жағдай да болмаған. Сол кезде сол күреп тастағанда сол зират сол астында қалған. Сол қазақтың үлкен бір қайраткері Тұрағұл сол Шымкентте жерленген сол химфарм заводтың астында деп айтылады. Енді жан жаққа шашырап жүр қазақтың қайраткерлерінің ұрпақтары. Оған бірден бір себеп осы қуғын-сүргін қиын кезең ғой. Осы архив жұмыстарымен Орынборда, Омбыда, Томскіде болдым, Москвада болдым, Петербургта болдым. Архив жұмыстарымен көп құжаттар қарадық. Енді Мәскеуде Әлихан Бөкейханның тікелей ұрпағы тұрады. Шөбересі Петр Бөкейханов деген 71-ші ма, 72-ші жылғы заңгер, жазушы сол Мәскеуде тұрады. Енді әрине Бөкейханов деген фамилияны арқалап жүр ғой, енді өзде бәрібір айна. Қазақтарында сөз бар ғой, асыл тас, асыл пышақ қап түбінде жатпайды деген. Ол бәрібір тектілік, оның бойында элиталық білімге құштарлық деген сияқты. Өзі заң ғылымдарының кандидаты, өзі жазушы, қаншама кітап жазған. Бірақ әрине дүниетанымы оның басқалай. Енді оны қазаққа қайтару деген мәселе меніңше мүмкін емес деп ойлаймын. Сол сияқты қазақтың көптеген қайраткердің ұрпақтары жан жаққа шашырап кетті. Қазір енді Семейде тікелей ұрпақтары бар деп айта алмаймын. Әлиханның кезінде бір ұрпағы, бізге сабақ берген ұстазымыз болатын Айсұлу деген, оны біз кейін бірден, ол Әлиханның ағайындас адамдардың балалары екен. Сол сияқты тікелей болмаса жанама туыстары бар. Ал өз ұрпақтары кезінде қуғын-сүргін кезінде жер аударылып кетті. Жан жаққа Қырғызстанға кетті, Өзбекстанға, Ресейге кетті. Тоз-тоз болып кетті ғой. Өйткені жер аударғанда оларға Семейде тұрақтау мүмкін болмады. Оны зерттеп жатқан. Оны зерттеп жатырмыз, деректерін қарап жатырмыз. Мәскеуден де барлығынан. Бірақ бізде гуманитарлық ғылым мәселесі, тарих ғылымы жемісін өте баяу береді. Өйткені деректі алу керек, қорыту керек, дәлелдеу керек деген сияқты. Сондықтан міне таптым, міне неттім деп біз журналистерден өзгешелігіміз, журналистер бірден жариялап жүреді. Біздерде енді оны әбден негіздеу керек. Ертең ол негіздемеген ақпарат өзіміздің екінші басымызға кетеді.